Қызы бар шаңарақ, пайызлы бір бақ, қызларсыз өмірде жанар машырақ. Ол ана, ол жолдас, ол өмір гүлі. Сонлықтан қызын сыйлар мәрт қарақалпақ. Ассаламу алейкум, азиз АТВ телеканалымыздың тұрақлы ықыласпентлері. Бәршеңізге қайырлы кеш. Сіз күткен қызлар хақында көрсетуіміз шаңырағыңыз мейманы. Мен бастаушыңыз Захида Шәрбаева менен біргелікте. Демек, азиз достар, хабарыңыз бар. Бұл көрсетуіміз арқалы студиямызға жәмиетімізде өзлерінің гіреулі орнына ие болған үлгілі хаял қызларымызды мейманға шақырамыз. Демек, бүгінде студиямызда қадірлі мейманымыз бар. Филология ілімдері бойынша философия докторы, қалай берсе, Қарақалпақ фильм киностудиясының көркемдік жақтан басшысы Гүлжахан Тәжетдинова. Хош келіпсіз, мархамат, халқымызбенен сәлемдесіп, кейін сәуетімізді басласақ. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам дейміз, халқымыздың өзіңіздің атынан. Демек, өзіңізді студиямызда көріп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Рахмет. Біз білеміз, бүгінгі күнде қарақалпақ тілінің рауыжлану бойынша көптеген іс-әрекеттер алып барылмақта. Келін, бүгінде көрсетуімізде сол бізді тамашалап отырған көп қана сол хаял қызларымыз, жас өспірім қыздар, қалай берсе, бүткіл халқымызға бүгінгі күнде сол қарақалпақ тілінің республикамыз көлемінде қай дәрежеде рауыжланып атыр, һәм солар хақында қысқаша таныстырып өтсеңіз. Рахмет, сұрауыңызды ана тілден бастап отырсыз. Хақиқатында да бүгін күнде ана тілімізге, қарақалпақ тіліне бір айрша әтібар беріліп жатыр, айрша хүрметпенен қаралады деп ойлаймын. Себебі апайға намыслар жақын күндерде пайтақтымыз Нүкіс қаласында дағазаларды қарақалпақ тілінде қала берді, латында беру мәселесін бір қолға алынып, осы мәселе бойынша сауда орларына бір үгіт-насихат жұмыстары жүрді. Мен сол уақытта да бір осы елдің бір бұқарасы сыпатында бір өзімнен ішімнен қуаныш өтті. Себебі мен айтқанменен қарақалпақ тіліне бұл ытыбар беру көшелердегі жазылған жазулардан басланатындығын, бұны кең халыққа түсіндіріп отырғандығы бұл үлкен бір жауапкершілікті нәрсе деп ойлаймын. Қала берді, сіз айтып отырсыз, жаңа ана бұл үйде үлкен бір ыбырат, үлкен бір үлгі тұмсал деп ойлаймын. Себебі мен бір нәрсе көз алдымнан өтті, балалығымда біздер мектепте оқыған уақытымызда анам біздердің сап қарақалпақ тілінде сөйлеуімізге жүде ахмет беретұғын еді. Бір сөзді қайта айтсақ, ямансы қандай да бір бұзып айтсақ, біздерге соны қайттан ерінбей түсіндіріп отыратын еді. Хатте бір уақытта кейіген уақытларым болды. Мен ойлаймын, бір тілді үйрету, тілге тұрменен хүрметпенен қарау бұл әрбір тек ана тілі емес, әрбір тілге хүрметпенен қарау бұл инсаниялық бір вазипамыз болса керек. Мен өзімнің анамның берген бүгінгі күндегі мәслихатлары әлбетте бүгінгі күнде де әмел жүзінде іске асып жатыр деп ойлаймын. Қала берді, жақында ғана мен өзімнің бір таныс замаласы менен сөйлескен уақытта айтты, мен баламды орыс класына емес, қарақалпақ класына беруім керек екен. Бүгінгі күнде қарақалпақ тіліне бір кең мүмкіндіктер беріліп отырған екен, бір мүмкіншіліктер бар екен. Ертеңгі күнде де бір президент мектептерінде оқуда, қане келістірілген мектептерде оқуда бір қарақалпақ тілінде бітіріп шыққан балалардың көзқарасы да, білімі де анағұрлым терең болады екен. Мен баламды орыс класына беріп алжаспан деген бір сәуетлескен уақытта өзінің бір пікірлерін білдіріп өтті. Мен ойлаймын, бір бүгінгі күнде жәмиетімізде қарақалпақ тіліне мемлекеттік тілге бір айрықша құрмет беріліп жатыр, һәм бұған әрбір бұқара бір өзінің инсаниялық көзқарасыменен қарайды деп ойлаймын. Рахмет, оға да орылы сұрау болды, һәм жауапты біз тиянақлы түрде, әлбетте кең жәмиетшілікке аңына жететұғын түрде алдық десе қателеспеген боламыз. Хақиқатында да өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметле деген даналарымызда да әжайып сөз бар. Һәм сіз сол жоғарыда айтыватырсыз, кішкенелігімізде балалығымыздан бастап анамыз ітібар беретұғын еді. Не деп ойлайсыз, бүгінгі сол жастар тұрмысында сол рус, яғни шет тілдерін қосып сөйлеу оға да көп, яғни қарақалпақ тіліне. Сіздің ойыңызша олардың ата анасы тіліне ітібар бермейді ме? Дұрыс, себебі бұл сөйлесу бұл шаңырақта дастырған басында басталады. Себебі ата ана бұл жерде баласының, қызының бір сөйлеуіне, отырыс тұрысына, киінуіне айрықша ықпал беру керек. Себебі бұл тәрбие, үйде қандай сөйлеген болса, бұл үйдегі атмосфераны бұл көшеге де алып шығады да бала, қызы. Міне сол уақытларында сөйлеген уақытта тіліне ытыбар бермейтін ата аналар бар деп ойлаймын. Енді һәм бес бармақ бірдей емес деген халықта сөз бар ғой. Себебі айырмақларында жастарменен, мен көбірек жастармен сәуетлесіп, жастармен сілескен уақытта ытыбар берумен, олар ескі қарақалпақ сөзлігінде бар сөздердің жетіп түсіне алмайды, жетіп түсінбейді. Демек олардың лексиконында ондай сөздер шығып қалған.
заманы кейде байтады, көбірек өзінің сөзіне, қандай да рус тілін, яғни шет тілін қосып сөйлесе, ол өзінің айрым жасар өзінің аса мәдениетірақ қылып көрсетеді. Да? Бұның менен ол біріншіден екінші тілге құрметсіздігін көрсетіп отыр, қалап еді өзінің ана тіліне құрметсіздігін көрсетіп отыр деп ойлаймын. Бұл көбірек не нәрсе, бір үлкен жазушылармен шырасып сөйлескенімізде де бір айтып өткенін білемін, Мұратбай Нызановтың. Бүгінгі жасларымызға көбірек біз қаралпақ фолклорын оқытуымыз керек, олардың тіл байлығын асыру үшін көбірек кітап оқытуымыз керек деген бір мәселені алға қойған еді. Ақиқатында да бүгінгі жасларымыз заманауи көрсеткісі келсе көбірек кітап оқу керек, көбірек сол фолклорымызда қаншама біздің тіліміз, мәдениетіміз шамленген осы нәрсеге көбірек бет бұру керек деп ойлаймын. Әжейіп ұсыныс болды. Ақиқатында да, демек, заманауи көрінген келсе қаралпақ фольклорын оқы деген Қаралпақстан халық жазушысы Мұратбай Нызановтың жасларға деген айтқан ақыл насихаты десек қателеспеген боламыз. Біз де бұл сұрауды бекарға бермедік. Ашынарлы жағдай десек те болады. Бүгінгі күнде сол социал тармақтарда халқымыздың, яғни аудиториясы кең блогерлер, оның ішінде әлбетте қайырлы қыздар да, ер жігіттер де көп. Сол аудиториясы кең блогерлер сөзді, яғни қарақалпақ тілін бұзып сөйлеуі кейінгі уақытта оға да көбейіп отырды. Хәм сол бізді тамашалап отырған сол аудиториясы кең тек қана блогерлер емес, бәлкім сол республикамызда аудиториясы кең халықтың алдына шығып жүрген инсанларға не деп айтқан болар едіңіз сол қарақалпақ тілін бұзбау бойынша? Себебі оларды жасы үлкен де, жасы кіші де тамашалап барады. Әлбетте бірінші кезекте өзінің ана тілінде адам көбірек бір сауатлы дәрежеде сөйлеу керек деп ойлаймын. Себебі халықтың алдында апай бір 7-8 адам жиналған жерде сен өзіңнің ана тіліңде бір шұбарлап сөйлеп тұрсаң, яғни өзіңнің пікіріңді толық жеткере алмай тұрсаң, бір адамның бұл ішкі дүниесін көрсетіп береді, да? Бұл нәрсе бір ана тілінге бір құрметпен, жауапкершілікпен бір қарау. Осы нәрсенің өзінің жеке тұрмысында да бір күнделігі тұрмысында да бір пайдаланып бару, бұл адамның кем-кем ұрауырланып отырғанын, оның дүние қарасын, көз қарасын көрсетіп береді. Осы нәрселерге бір ұтвар берсе, келешекте бір ана тілін қадірлейтін аулат өсіп жетілседі деп ойлаймыз. Рахмет. Екінші тараптан олардың аудиториясы оған да көп. Сол басқа инсанларға да тілді бұзуға меніңше әлбетте тәсірін тигізбей қалмайды. Себебі әр күні тамашалаған уақытта әлбетте олардың сөздері, айтқан гәптері аңына сіңеді. Келіңіз орында сізге сондай бір сұраумен жүзденсек. Бүгінгі күнде сол жоғарыда өзіңізде айтып өттіңіз, жастар арасында бейбір сол қарақалпақ сөзділіктері, яғни сөздік құрамынан шығып қалған деп атырсыз. Келіңіз сол сөздік құрамынан шығып қалған сөздерді өзіңіз айтып, һәм оның бүгінгі күндегі заманауи мәнісінде айтып өтсеңіз, бәлкім сіз арқылы бүткіл халқымыз қарақалпақ халқының, сап қарақалпақ халқының сөзділіктерін бір-екі сөз болса да осы көрсетуіміз арқылы үйренсе біз қуанамыз. Мысал үшін, қандай сөздер бүгінгі күнде сөздік құрамынан шығып қалған бүткілдей? Бұған мысал күнделікті тұрмыста, мәселен, біз жол-жөнекей транспортларға мінгенімізде жолаушылардың өзі экстренеде түсуім керек деген сөзді көбірек қолданады. Егер біз соның орнына қыстаулы жәрдем сөзін қолдансақ, бұл қандай да бір күлкілі болуы мүмкін, бірақ бұл бәрібір өзіміздің ана тіліміздегі сөз, осы нәрселерді қолдану. Мәселен, бәндіргі деген сөз шығып баратыр сөйлеуімізден. Остановка. Остановка деп көп пайдаланады. Қала берді айырмақларында өзбек тіліндегі сөздерді біздің қарақалпақ тілімізге сол тұрсында алып, өзіміздің тілдей пайдаланып кетеді. Бұл дегенменен, мәселен, асас деп алады. Бұған тикар, сондай бір қатар сөздер бүгінгі күнде көбірек біз өзбек тілінде қолданып, оның өзбекше де несін толық мәнісін білмеген халды да қолданып отырған нелер, сөздер заманымыздарымыз көплеп ұшырасады. Оға да орылы пікір айттыңыз. Демек, бүгінгі күнде сол қарақалпақ тілінің рауыжлануы, әмде сол жасылар тұрмысындағы кемшіліктер хақында өзіңізбенен қысқаша болса да сөз айттық. Келін енді сол көрсетуіміз, білесіз, қызлар хақында көрсетуі. Міне, бүгінгі күнде сол филология ілімдері бойынша философия докторы есабында қала берсе, Қарақалпақ фильм киностудиясында көркемдік жақтан басшы есабында жас өспірім қыздарға бүгінгі күнде сол
бойжеткен қызларға десекте болады, олардың жүрс-тұрсы сөйлеу мәдениетіне көз қарасыңыз қандай? Бір қанатлы пікір бар, қайсы бір халықтың мәдениетін білейін десең, оның киносын көр дейді, да? Себебі киносы арқалы сол елдің, сол халықтың мәдениеті, тұрмысы, халқының қай құрылым дәрежеде рауажлануын көрсетіп береді, да? Себебі кинода сол елдің өзіне тән менталитеті көрінеді. Мен ойлаймын, алдымыздағы уақытларында бір сондай халықтың бір мақтанышы ететін перзентлері бар, қызлары бар, өзінің әдебі менен, жұмысы, іскерлігі менен бір халыққа, елге қалай берсе, дүниялық көлемде өзінің бір қабілетін, талантын, ұқығын көрсетіп отырған қыздарымыз бар. Міне сондай қыздарымыз туралы бір қандай да бір жүйетлі фильм, көркем фильмдер істелінсе, келешекте бір біздің Қарақалпақ елінің қыздарын бір дүнияға алып шыққан болар едік. Бұндай қыздар жүда көп. Себебі біз жастардың арасында тереңірек кіріп барған уақытларда олардың бір қандай да 10 жылдық ішіндегі ерскен табыстарын көріп отырып, бұрын имканият жоқ еді, сол имканиятлардан бір орынды пайдаланып отырған қыздарымыз бар. Себебі кинода жастарымыз көргеніне еліктейді. Кинода бас қаһарман қандай мінез құлықта болсын, қандай киімде болсын, қандай етіп сөйлесе, соның бәрін көріп отырған жастар өзіне сіңіріп алады. Біз Қарақалпақ қыздарының бір сондай ибелі, өзінің бір ақыл парасаты менен әлемді жаулап алатын бір мінезлерін, әлемді жаулап алатын жетістіктерін фильмдерге көшіріп, әлбетте бір дүния экранларын көрген уақытта біз кеулімізді керіп, бір мақтанып отырамыз деген ойдамыз. Рахмет. Әлбетте өзіңіз сол Қарақалпақ киносы хақында сөз қозғадыңыз, яғни Қарақалпақ қызларына арнаулы бір олардың ибелілігі, қандай екенлігінен бір сәулелендіретұғын. Жайып бір кинофильм түсірілсе деп. Демек, бүгінгі күнде Қарақалпақ фильм киностудиясында көркемлік жақтан басшысы есабында. Бүгінгі күнде Қарақалпақ фильмде қандай жаңалық бар? Халқымызға айтар жаңалығыңыз бар ма, келін? Тоқтап өтсек. Әлбетте, жас келсе іске дегенде, бүгінгі күнде Қарақалпақ фильм киностудиясына жас қанеге Икрам Абдухаликовтың кіріп келуіменен бір жаңа толқын кіріп келді деп айта аламын. Себебі бүгінгі күнде Қарақалпақ фильм киностудиясы өзінің істелу керек вазипалары бойынша, бір алға қойған үлкен мақсаттар бойынша бір пікірлесіп алып, жаңа вазипалар белгілеп алынды, қала берді. Президентіміз тарапынан тірі тарих көркем фильмдерін суретке алу бойынша қарар қабыл етілді. Бұның өзі ойлаймыз бір кино тарауында үлкен жаңа рауыжлануларға қадем қойып береді. Осы уақытқа шейін Қарақалпақ фильм киностудиясында бірқатар тарихи фильмдер түсіргенменен президентіміз тарапынан айрықша атап өтілген тір тарих бағдарламасындағы фильмдер ешқашан түсірілген жоқ. Себебі бұның өзі үлкен қаражаттан, үлкен жауапкершіліктен айланады. Міне осындай фильмдердің түсірілуіменен басланып жатыр. Айжинас көркем публицистикалық фильмін айтып өтсек болады. Бүгінгі күнде бірқатар шүлкіместер жұмыстары давам етіп жатыр. Міне осының өзінде біз ойлаймыз, Қарақалпақ фильм киностудиясының бір тамаша өлілер дейінен шығатын жаңа тарихи фильмдер, жаңа көркем фильмдерге қол ұрылып, бір тамаша өлілердің дейінен шығады деп ойлаймыз. Қала берді кішкене балаларымыз үшін Қарақалпақ тілінде мультфильмдер істеу қолға алынып жатыр. Бұның өзі келешек әулетті жас өспірімдерді бір сап ана тілінде мультфильм көру, себебі бала өзінің көрген нәрсесін қабылдайды. Міне осының бір тәрбиелік ахметі, тілді таза сақтауына бір қосқан үлесі болып есептелінеді деп ойлаймын. Қарақалпақ фильм киностудиясының түрі түршілік жамағатының міне осындай үлкен үлкен ғажайып істерге қол ұрылып жатыр. Үлкен табыстар, үлкен бір тамаша көлдер дейтінен шығатын фильмдер экран жүзін көреді деп ойлаймын. Рахмет, әлбетте Қарақалпақ халық үшін әжайып жаңалықты естіп алдық. Жақын күндерде, яғни тез арада Қарақалпақлы замалласыларымызға Әжинияз көркем публицистикалық тарихи фильмі халқымызға ұнам етіледі. Әлбетте, жоғарыда айтып өттіңіз, Қарақалпақ қызлары әйемнен батыр, ибелі қыз ретінде бәршеміздің аңымызға бірдей сәулеленген деп. Бүгінгі күнде кино әлемінде әйел қыздарымыздың тұтқан орны қандай? Меніңше, киноларға түсетін әйел қыздар аз. Бұның себебі неде деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, соңғы уақытларында жас талант иелері қыздарымыздың кинода қандай да бір бас қаһарман рөлін ойнауға, кинода бір өзінің талантын, ұқығын көрсететін бір рөлдерде ойнауға, бір өзінің образын жаратуға бір хәуес ететін қыздарымыз көпшілікті құрап жатыр деп ойлаймын. Себебі бұрын уақытларында қандай да бір дәуірлерде әйел қыздар
көбірек қаралпа қайлықсылар кинода ойнауды бір өзіне мінәсіп көрмеген, себебі ол уақытларында бәрім қайлықсыларға шеклеу қойылған деп ойлаймын. Енді бүгін күнде өзінің үнканиятынан келіп шығып, барлық мүмкіншілігі жаратылып атыр. Сұн әрселерден қызларымыз бір ұбырат есабында бір кеңірек пайдаланып атыр. Мәселен, Ажняз тарихи фильмін айтып өтсек, бұл Ажняз шайырымыз, біздің классик шайырымыз, ұлы сөз зергері, Қалайберді Мұхаббат, Гөзалық, жыршысы, сондай инсанның бір ертең күнде көрген фильмде суретке алынуда, әлбетте бір Ажниязға мінәсіп ибесі менен, ақыл парасаты менен, Гөзалығы менен бір мінәсіп қызлар бір бас қаһарман рөліне таңдалатын шығар, әлбетте, себебі мың айтқан менен Ажниязға лайық болу бұл әр тәрбиелеме жоғары баға қойлады. Бір пікір бар, режиссер киноның жүрегі деп айтады ғой. Режиссердің көзқарасы менен бір таңдалатын бас қаһарманлар әлбетте үлкен-үлкен талапларға бір айрша бір жауапкершілікке бір лайық мінәсіп қызлар таңдап алынатынды деп ойлаймын. Рахмет, әлбетте әрбір сол көркем өнер тарауына, кино әлеміне қызығатын әрбір қыздың арманы болса керек, мінәсіп қыз таңланса біз де қуанамыз. Һәм бұл бір қарақалпақ кино тарихында үлкен жаңалық болуы күтілмекте.